Ассалаумалейкум жігіттер, бүгін бізде Mercedes 190 автокөлігі 201 санақта. Біздегі мәселе коробка переключение передач дұрыс жұмыс жасамайды дейді. Бірге, екі, үшке әдемі түседі. Заднияға салған кезде қиналып түспейді дейді скоростьқа. Жерге машинаны көтеріп қойдық. Кулисаның мына жерде стопорлары бар. Осыларды шешіп алып кулисаны жоғыра шығарып алатын боламыз. Жігіттер, аккуратты мынаны шешіп аламыз, мынаны ағытып аламыз. Мына жерде кожух болады, онда шешіп аламыз. Осындай доступ жасап аламыз кулисімізге. Сосын арада міне 1, 2, 3, 4 болты бар. Соны ағытамыз. Астындағы стопорларын шешкен кезде мынадай стопорлары болады. Осыларды шешкен кезде бізде кулиса шығады бері қарай. В общем, мынаны ағытып алдық. Мына жерде тұрады 2 болттан. Сосын мынау бері қарай шығады. Мына шпонканы қағып шығарып тастаймыз бері қарай. Новая втулка. Көбісі подшипник салады осы. Желательно осының втулкасын салған дұрыс. Так, жерге мен новыйын салып тастадық втулканы. Ну, старый. Жуып тазартып жинайтын боламыз мына бәрін. Міне регулировка істеп қойдық, кулисаны салдық. 1 жіберіп нейтралға түседі. 2 нейтралға түседі. 3 нейтралға түседі. 4 нейтралға түседі. Задний нейтралға түседі. Не, нормально.